Цены на ярмарке в два раза выше, чем на базаре. Вот. На ярмарке. Зачем она ярмарка? Ауыл шаруашылық жәрмекесіндегі бағаларға көңіліміз толмайды, дейді зейнеткерлер. Не деген масқара, оңтүстік өңірінде тұрып, қиярды жазда 250-300 теңгеден сатып аламыз. Ет өнімдерінің бағасы да базардағы бағадан едәуір қымбат, дейді тұтынушылар. Татьяна Однопленскованың уәжі 45 000 теңге зейнетақы неге жетеді? Мы что, вы в городе вообще без власти остались? Қалалық әкімдікке телефон соқтым, облыс әкімі демалыста, дейді. Сонда біз не істеуіміз керек? Біліксіз қалдық па? Жақында Астанада болдым. Көкөніс бізден арзан. Ал бізде көкөніс пен жеміс-жидектің отанында бағалар шарықтап тұр. Оны кім реттейді? Салықшылар орындарынан тұрып базарды араласын. Бағаны көтергендерге шара көрсін. Салық төлесін. Сонда оның өнімін кім сатып алады екен? Жәрмеңкеде сататын орынға қаржы төлемейді ғой. Жауаптылар осыны негізге ала отырып, қол жетінді бағаны ұсынбайды ма сатушыларға. Жәрмеңкедегі бағаларға мониторинг жүргізетін қала әкімдігінің мамандары бағаларды реттеуге келгенде қауқарсыз. Өйткені мұнда шаруалар нарыққа қарап бағаларын белгілейді, дейді олар. Морковь сапфонта, какие сейчас продукты? Это двуобусные. А сейчас вообще работает или не работает? Временно, временно. Сейчас на ярмарке я не видела, что нету, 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 я везде искала. Тұрақтандыру қорының күзде жұмысын бастайтынын ескерсек, бағаларды жергілікті билік реттеуі тиіс, деп есептейді тұрғындар. Алманың келісі 450, сәбіз 120, пияз 80 мен 110 теңге аралығында, қызанақ 150 теңге, ал қиярдың келісі 280-300 теңге төңірегінде. Қарабұлақтың картобы 60 пен 90 теңгеден сатылып жатса, павлодардікі 100-120 теңге. Жыл бойы егіншілік еткен шаруалардың бағаға қатысты айтары бар. Ауыр ғой енді, иә, қазір 50 градус ыстықта жұмыс істеу де оңай емес. Соны енді түсініп жата ма, алып жатыр ма? Енді кейбіреу түсінеді, кейбіреу түсінбейді енді. Кейбіреу қымбат дейді. Ол 50 градус ыстықта жұмыс істеу оңай емес қой, дұрыс па? Иә. Оның суы бар, несі бар, уходы бар бәрі. Өз өнімін сатып жатқан шаруаларды жәрмеңкеден бірден байқайсыз. Қарапайым орта бағаны ұстанады. Мысалы, мына қатарда жайғасқан ауыл ағайындары өнімдерін базардағы бағадан 15-20 пайызға төмен сатуда. Ал араларында орныққан алыпсатарлар көтерме сауда орындарынан жеткізген өнімдерін өздері белгіленген бағамен өткізуде. Қалалықтардың айтуынша, олар Тараздан да пайда көреді. Дағдарыс кезеңінде бағаны реттеуге депутаттар кіріспесе жағдай ушығып кетуі әбден мүмкін деген пікірде айтылды. Пенсионерам как жить? Как жить? Я знаю, депутаты наши хорошо живут, они себе зарплаты еще повысили. Зейнеткерлер қалай өмір сүреді, депутаттар жақсы тұрады, өздеріне жалақыларын 1 миллионға дейін көтеріп алды. 45 мың теңге зейнетақыға қалай өмір сүруге болады. Әлі жылу маусымы басталған жоқ, тарифтер бірінен соң бірі көтерілуде. Жергілікті билік қайда қарап отыр, бағаларды реттемейді ме? Зейнетақы мөлшерін азық-түлік тауарларының бағасына қарай көтерсе дау болмас па еді. Азаматтардың осы орайда тұтынатын азық-түлік тауарларының мөлшерін халық қалаулар халықтың жағдайын ескеріп барып, бекітсе деген аманаты бар.